Балалар енді есеп беру бойынша, мысалы жаңағы практикалық сабақтағы өткізілген есептерді қалай шығаруымыз керек? Кішігірім сіздерге жаңа кіріспе ретінде түсіндіріп берейін. Мысалы, алдыңғы жылы бізде есеп беруде көбінесе осы документ бойынша жұмыс істедік, иә? Осы документтерде жеке тапсырма ретінде сұрақтарға жауап бердік. Мысалы, Балмұздақ кафесінің сипаттамасы, бөлмелердің құрамы және олардың өзара байланысы деген. Және де әр бір студентке жеке тапсырмалар берілді. Айталық, сібір борщы, қаймақ соусында қызарып пісірілген балық, балғын жеміс жидектерінен жасалған желе. Осыларға технологиялық карта, технологиялық схема, калькуляциялық карта жасаңыздар дедік, иә? Мысалы, әрбір өзінің студенттің өзінің тақырыбы бар. Және де ең негізгісі бұл жерде жаңа бұл жаңа есептерді шығардық. Ал енді технологиялық картаға келейік. Технологиялық картаның негізгі түрі міне осылай жасалады. Айталық, бауырсақ қолдану аймағын көрсетесіздер. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорнында, иә? Шикізат тізімдерін жазып шығуларыңыз керек. Содан кейін барып дайындау үшін қолданылатын шикізат нормативті деген енді барлықтарынан біреу. Сонымен рецептурасын келтіресіздер. Рецептураны келтірген кезде кітап бойынша берілген, содан кейін өздерінің жаңағы бір порция немесе берілген талапқа сәйкес келген рецептураны көрсетулеріңіз керексіздер. Технологиялық үдерістерді жазып, технологиялық үдеріске не жатады, дайындалу технологиясы және сапасына қойылатын талаптар, жіберу температурасы жатады. Технологиялық сүлбе, көріп тұрсыздар, шикізаттардың аттарын жазуларыңыз керексіздер. Қай температурада, қандай градуста, міне, 2-2,5 сағат, 1-2 минутка жасалу керек дейді. Содан кейін мына жерде енді қуыру да көріп тұрсыздар, енді кішігірім кемшілік кеткен. Қуыру қанша уақыт және қандай температурада, соны жазуларыңыз керексіздер. Бұл технологиялық сүлбесі. Ал калькуляциялық картасын былай есептейміз, иә? Сондағы осы қазіргі мезеттегі өзіндік құнын шығарасыздар, содан кейін үстеме бағаны қоса отырып кәсіпорынның түріне байланысты оның сату бағасын табамыз. Енді осы біз жаңа есептерге байланысты дедік қой. Есептер берілген. Айталық, міне, егер кәсіпорында кесілген шошқа еті, шәбеден жасалған пюре, консервілер болса, қаңтарда бірінші порция 500 грамм шығатын жасыл ши тағамының 130 порциясын дайындау үшін брутто және нетто салмағын қажетті мөлшерін анықтаңыз. Жауапты технологиялық карта түрінде рәсімдеңіз деді. Бұл жерде не істейміз сонда? Біз жасыл ши деген көжені аламыз. Ол көжелерде көбінесе бір литраға берілген, бізде бір порциясы 500 грамм деп жазылып тұр, иә? Сондықтан сіздер оны кітап бойынша жазамыз дедік. Содан кейін барып енді бір порцияға 500 граммға есептейсіңдер. Үшінші колонкада технологиялық картасында 130 порцияға брутто неттосында есептеп шығарасыздар. Бұның ерекшелігі енді жасыл шиді, мысалы кешілген шошқа еті шәбеден жасалған пюре болса дейді. Ал бұның құрамында консерві емес қой, бұл шәйвелді қосу керек болған. Сондықтан сборник рецептурда норма взаимозаменяемости деген кесте бар. Соған қарап отырып, сіздер шығаруларыңыз керексіздер. Мысалы, кесілген шошқа еті дейді. Ал жасыл шиді, ояқта не беріледі? Брутто бойынша шошқа еті беріледі. Ал жаңа кесілген шошқа еті қаншама керек екендігін сборниктің соңында да бар ғой, нетто бойынша. Содан сіздер енді бруттасын шығарасыздар. Сондай операциялар жүргізе отырып, мына жаңа технологиялық картаны толтыруларыңыз керексіздер. Айталық, картоп үлпектері келесі тағамдар мен бұйымдарды дайындау үшін қажет. Картоп пюресінің 20 порция, картоп котлеттері үшін 20 порция, картоп және саурақ бар варениктерге 25 порция шикізатқа деген қажеттілікті анықтау. Жауапты кесте түрінде рәсімдеңіз. Бұл енді өте жеңіл, иә, бұл жерде көрсетілмеген қандай сезонда жасау керектігін. Тек қана картоп пюресін, картоп котлеттерді аласыздар да, жаңа варенигін. Оны брутто нетто бойынша бірінші ояқта 1 килограммға берілген, иә, сборникте. Сіздер енді өздеріңіздің шығымы, бір порцияға шығымы көрсетіледі.
соны жазасыздар, соның 20% көбейтіп шығарасыздар. Бұл жерде сезон уақыты берілмегендіктен брутто нетаны сол кесте бойынша жұмыс істейсіздер. Бидай ботқасы тағамның 150 порциясын дайындау үшін жарманың қойытылған стерилденген сүттің, судың, тұздың және қанттың мөлшерін анықтаңыз дейді. Жауапты технологиялық карта түрінде рәсімдеңіз. Біз өткенбіз, мысалы сүт, су, тұз, қант ол бізде не кондиционный сырье. Сондықтан ол өзгермейтіндіктен брутто нетто бойынша картада қалай жазылып тұр, солай есептей бересіздер, 150-ге көбейтесіздер. Ал қойытылған стерилденген, қойытылған стерилденген сүт деп беріп тұр. Ал сборникте бізде таза сүт берілген. Енді норма взаимозаменяемости. Сгущенка мен таза сүттің бір-бірін қатынасын іздеп, сол бойынша жаңағы пропорциясын құрып жасайсыздар, оны 150 порцияға көбейтесіздер. Сөйтіп көріп тұрған шығарсыздар, осы есепке біз көңіл бөлген болатынбыз. Үшінші курста көбінесе осындай есептерді жақсы білулеріңіз керексіздер. Сондықтан біз қазір сіздермен осы есептерді шығарып жатқанымызда сол. Айталық, мысал келтірей. Есептің шарты – балықтан поджарка. Гарнирі – маймен қайнатылған сәбіз. Бұл жерде, егер өндіріске 25 кг бөлінбеген омұл түссе, наурыз айында дайындауға болады. Тағамдардың жалпы санын анықтағыз деді. Жауапты технологиялық карта түрінде рәсімдеңіз. Сонымен бізге балықтан поджарка гарнирі маймен қайнатылған сәбіз беріп тұр. Ол рецептура 500, ал қайнатылған сәбіз 700 рецептура. Бұл жерде тағы да сіздерге наурыз айы беріп тұр. Сондықтан наурыз айында осы көбінесе қайнатылған сәбізді қарайсыздар. Және де бөлінбеген омул деп жазылып тұр. Бөлінбеген омул түсте дейді. Ал рецептура 500-де жаңағы қанша шикізат керек екендігі бруттамен берілген. Мысалы, шарт бойынша берілген шикізат бізде 25 кг, маусым наурыз айы. Және де қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары үшін тағамдар мен аспаздық өнімдерінің рецептуралық жинағының алынған мәліметтерді алайық. Балық сүйексіз және терісіз филеге бөлшектелінеді. Қуырылған балықтың массасы 100 грамм. Балық шикізатының есебі 27-ші кестеге мысалы. Расчет расхода сырья выхода полуфабрикату и готовых изделий с рыб с костным скелетом при использовании сырья и рыбы специальной разделки деген кестені ашатын болсаңыздар, соған байланысты шәйке жүргіземіз. Сол кезде бізде сол кестеге байланысты осы 100 грамм терісіз және сүйексіз филе алу үшін бізге нетто бойынша 119 грамм балық керек екен. Және де ал мысалы 125 грамм дегеніміз, бұл 119 ол нетті массасы болса, 125 грамм дегеніміз ол панировкамен дайындалған жартылай фабрикаттың массасы. Брутто массасы 213 грамм деген. Бізге 25 кг бөлінбеген омул. Бұл брутто ғой, бұл таза үлкен шикізат. Сол кеп тұр. Бізге брутто массасы бойынша 213 грамм керек деп біз 27-ші кестеден таптық. Енді оны 213 граммға бөлсек, 117 порция осы тағамды жасай алатынымызды тауып тұрмыз. Осыған орай 25 кг бөлінбеген омбул балығынан рецептура 2-ші колонка бойынша біз 117 порция балықтан поджарка тағамын дайындауға болатынын таптық. Енді маусымды ескере отырып, гарнирді маймен қайнатылған сәбізді қайта есептеу қажет. Өйткені наурыз айында сәбіздің шығымы 25% құрайды. Балықтан поджарка гарнир маймен қайнатылған сәбіз тағамының бір порциясына 280 грамм, соның ішінде гарнирдің массасы 150 грамм. Балықтан поджарка 280, соның ішінде 150 грамм. Сонда балығымыз қанша грамм болып тұр? 130 грамм болып тұр. Балығымыз шығыммен 130 грамм, 213 граммға есептеген кездегісі. А соның ішінде 150 грамм. Біз өткені қазір сәбізді есептеміз. Гарнирдің рецептурасына сәйкес 1 кг маймен қайнатылған сәбізді дайындау үшін 1043 грамм сәбіздің нетто массасы қажет. Бұл 1 кг-ға, Осыған орай 150 грамм гарнирді дайындау үшін 156 бүтін 145 грамм нетто массасы қажет екенін анықтадық.
Наурыз айындағы сәбіздің шығымы 25% құрайтындықтан брутто массасын енді есептейміз. Брутто массасы, нетто массасын 100-ге көбейтіп, яғни пропорция құрдық қой. Сол кезде бізде осы 150 грамм қайнатылған сәбізді дайындау үшін 208,6 грамм брутто массасы керек екендігін таптыңдар. Енді оның барлығын осы технологиялық картаға салайық. Жаңа біз айттық, бірінші колонкада шикізаттың атаулары. Содан кейін шатаспау үшін тағы да рецептура бойынша, мысалы осы 500-ші рецептура бойынша бөлінбеген омыл, бидай ұны, бас, пияз, асханалық маргаринның 1 килограммға берілген жазуға болады. Содан кейін барып бір порцияға берілген жазуға болады. Енді біз оны жаңа 117 порцияға көбейттік қой. Бұл неттада көріп тұрсыздар ма 119-125 грамм деп жазылып тұр. А кітапта бүйтіп берілмейді, иә? Кітапта орташа неттасы шығып тұр. А бізде бөлінбеген омул деп жаңағы конкретно жазылып тұр. Сондықтан жаңа шарттарды, алдыңғы шарттарды орындай отырып, біз жаңа мына 119-125 дегенді таптық, иә? Оны мына 27-ші кестеге қарай отырып табамыз. Бұл жерде енді 117 порцияға көбейттік, бұл граммен берілген. Мен сіздерге айтқанмын, бұл жерде мысалы брутто мына жерде грамм деп берсеңдер, мына жерде 117 порция бүйтіп үлкен цифрлар жазбау үшін, иә, осында үлкен цифрлар жазбау үшін біз мынаның қасына былай істеп килограмм деп көрсетсеңдер, мынаны жаңа 24,921 деп мына жерге түрде қоюға болады. Түсінікті ғой. Енді өздеріңе ыңғайлап өздерің жасайсыңдар. Қалай ыңғайлы сіздерге. Егер де үлкен цифрмен көрсетемін десеңдер, үлкен цифрмен көрсетуге де болады. Сонда брутто мына жерде алымы не болып тұр бізде? Шикізаттың салмағы, жаңа балықтың салмағы бізге бұл тағамды дайындау үшін сүйексіз, терісіз таза филе алғанбыз. Ал мынау уже панировкасы кеткен. Сөйтіп біз 117 порцияға көбейтіп шықтық. 117 порцияға көбейтіп шықтық та балықтың массасын таптық осы 100 граммға. Енді сәбіздікі айтылған болатын. Бізде сәбізде ол жерде мысалы 206,8, 156,145 деген сандар жоқ, иә? Сіздер сборникте тек түгел санды көресіздер. Ол орта санмен алынған. А бізде жазылып тұр еді ғой, иә, маусым айында дегеннен кейін соны ескере отырып, бруттасын қоса отырып, міне, соны жазған болатынбыз. Мына жерге жаңа сол цифрлар жазылды, бұл сборниктегі цифрлар емес. Бүйтіп, жаңа біздің жаңа есебімізді енді орындады, технологиялық үдерісті көрсеттік. Және де осы міне 150 граммға 208 бүтін так брутто массасы 208,6 грамм, 150 грамм қайнатылған сәбіз дайындау үшін сәбіздің бруттасын таптық, иә, міне. Көріп тұрсыздар ғой. Қайнатылған сәбіздің массасы енді нақты түрде 144 грамм, а былай жалпы түрде біз айтқанымыз қанша 150 грамм дегенбіз. Бірақ енді сол нақты түрде мына есеп бойынша шыққан есептеріміз, бірақ енді маргаринмен қосқан кезде сол 150 грамм болатынын көріп тұрсыз. Шығымы жаңа 280 дегеніміз. 280 бізде 150 грамм гарнир болса, 130 грамм қуырылған балық болу керек. Бұл жерде тағы да мысалы 30 грамм қайда деген кезде, ол 30 граммдарың міне балалар, бас, пияз, омул. Бұл 100 грамм таза бөлінген омулдың салмағы. Иә? Ал егер де мысалы бас пияз нелерді қосатын болсаңдар, сонымен 130 граммдарың шығады. Енді бұл жерде де енді қазір көріп отырмын, кішігірім кемшіліктер шыққан, сондықтан бұны да реттеуіміз керек еді. Технологиялық үдерісті, технологиялық картасын жасадыңдар. Енді осы тағамға кететін құрал жабдықтарды есеп қарастыру керек. Енді біз омульді негізінен қаяқта электр қыздыру шкафында дайындығына дейін жеткіземіз, бірақ та алдын ала поджарканы, иә, а бірақ алдын ала біз оны қуырып алуымыз керек, сондықтан міне
печеница қолданылған. Сонымен осы омырға кететін тағамға экспликация мен спецификация жасадық. Сөйтіп есептерді шығарған болатынбыз, иә, балалар. Осы әдебиеттерді қолдана отырып. Тағы да осы есептерді шығару кезінде барлықтарыңыз на сборник технологических задач и методиков решения Мугинова, Рыжова деген кітаппен танысыздар. Бұяқта әрбір бөлімге байланысты есептердің бөлімнің алдында жаңағы мысалдар келтірілген. Сондықтан тақырыпты оқып, бұл тақырыпқа байланысты қарап шығасыздар. Е? Мысал, примеру решения типовых задач дейді. Кітаптың жақсы жері осында болып тұр. Тапсырма бергенге дейін алдымен осындай жаңағы есептер шығарылғанын шешімдері көрсетілген. Осыған да көңіл бөле қойыңыздар. Енді келесі біз тағы да мысалы жаңа айттық. Біз мына есептерді шығарайық, балалар. Біздегі осы есептерді қазір көрсетейін. Өйткені бұл есептерде сіздер білулеріңіз керек сіздер. Айталық. Сіз ату асханасының өндіріс меңгерушісіз. Мәзірде 500 порция ет пен картоп көжесі қарастырылған. Рецептурада ет мөлшері көрсетілмеген. Калькуляторға есептеу үшін қалай көмектесесіз? Көжелер тақырыбын өткен кезде мен сіздерге сборник рецептурада көрсеткем, е? Ет көбінесе рецептурада жоқ. Бірақ та көже етсіз де болмайды ғой, е? Сондықтан ол еттің мөлшерін қаяқтан аламыз дедік? Рецептураның 5-ші кестесінен аламыз. Ол жерде жаңағы 5-ші кестенің атауы норма закладки продуктов на порцию супа деген бар. Енді жаңа сборник рецептурда тағы да егер ет пен картоп көжесін қарастырған кезде 3 колонка көрсетіліп тұр. 1-ші колонка бойынша, 2-ші колонка, 3-ші колонка. Бірақ та бізде не деп жазылып тұр? Ату асханасында дайындалатын көже болып тұр, иә? Сондықтан біз оны 3-ші колонка бойынша есептейміз. Түсінікті ғой? Енді бізге барлық рецептураны көшірудің қажет жоқ, өйткені бізде есебімізде тек қана ет мөлшерін анықтаңыз деп тұр. Сондықтан сиыр еті 500 порция ет пен картоп көжесін дайындайсыздар, ал жаңағы көженің шығымын 500 грамм деп алайық. Сол кезде ол жерде жазылған, мысалы, сиыр еті 3-ші колонка бойынша 54 грамм, брутто, нетто бойынша 40 грамм, ал дайын еттің салмағы 25 граммнан беріледі деген, е? Сондықтан калькулятор етті брутто арқылы есептеуі тиіс, көбінесе, өйткені сатып алынған ет брутто болып есептелінеді. Е? Сондықтан енді 54 грамм керек екендігін білгеннен кейін біз оны 500 порцияға көбейтеміз. Сонда бізге 27 килограмм ет, сиыр еті керек екендігін анықтаймыз. Кестеде, 5-ші кестеде, сборник рецептурда көбінесе 3-ші колонка бойынша 25 грамм еттен беріледі бір порцияға делінген. Соны тауып алып, 25 граммнан нетті бойынша, брутто бойынша қанша керек екендігін таптыңдар 54-ті. Содан кейін барып оны 500-ге көбейттіңдер. Бұл есептің шығару тәртібі түсінікті деп ойлаймын сендерге. Келесі есепті көрсетейін. Келесі есеп айталық қазір балалар. Мына шарт бойынша жасайық. Өндірістік жағдай дейді. Кафе ас мәзіріндегі рагу тағамын дайындау үшін сүйектермен бірге төс еті қолданылады. Егер өндіріске 39,5 кг 1-ші категория қой ұшасы келіп түсе, одан қанша порция тағам дайындауға болады дейді. Рагу жаңа қой етінен рагу деген 595-ші рецептураны ашасыздар, 270-ші бетте. Сол кезде мынандай рецептура бар, иә? Жаңағы қой еті 144 грамм, брутто бойынша, нетто бойынша 129 грамм. Егер қой еті ұшасы 39,5 кг, оның ішіндегі төс еті 8,7% құрайды, ол осы сборниктің 12-ші кестесін қарай қойыңдаршы, 464-ші бетін. Сол кезде бірінші
категориялы табамыз көйетін, ояқта бірінші категориялы, екінші категориялы көйеті бар дегенбіз, е? Ояқта сонда бірінші категориялады көйетін ұшасы, оның төс еті 8,7% дегенді таптық. 8,7% дегенді тапқаннан кейін, осы ұшасыда қаншама төс еті бар екен табайық. Пропорция құрастырайық, сонда бір ұшадан төс етінің салмағы 3,143 килограмм екенін тауып тұрмыз. Ал бір порцияға бізге қанша керек болып тұр? 144 грамм керек болып тұр. Сондықтан біз енді оны граммға аударамыз да, 144-ке бөлеміз. Сонда бізде 23,8 порция тағам шығады. Егер де 23,5-тен асатын болса, біз оны үлкейте аламыз дедік. Ал егер де одан 23,5-23,4 болатын болса, онда 23 қана порция деп жазамыз. Ал егер 23,6 деп нетілетін болса, онда 24 порция тағам шығады деп жауабын көрсетесіздер. Бізге шарт бойынша сүйектермен бірге төс еті қолданылады дегеннен кейін, біз тек қана төстен дайындап тұрмыз. Түсінікті ғой, осындай бір есеп. Енді келесі тағы да үшінші есепті көрсетейік. Айталық, бізде енді мына есепті көрсетейік. Мысалы, жұмыртқа ботқасы. Өндірістік жағдай аурухана асханасы үшін 100 порция жұмыртқа ботқасын дайындау қажет. Бірақ өндірісте жұмыртқаның орнына жұмыртқа ұнтағы ғана болса, калькулятор не істеу керек? Норма взаимозаменяемости деген кестені ашамыз. Жұмыртқа ұнтағы алмастырылатын кесте бойынша жұмыртқа ұнтағын тауып аламыз. Ол жұмыртқа ұнтағы 2 дана жұмыртқа ұнтағын алмастыру үшін бізге 92 грамм жұмыртқа ұнтағы керек екендігін табамыз. Жаңағы. 2 дана жұмыртқаны 92 грамм алмастырады. Сондықтан біз енді бұл жерде 28%-ді келтіреміз. 28%. Біз осы 100 порты жұмыртқа ботқасын дайындау үшін бірінші рецептура бойынша балалар қаншама жұмыртқа керек екендігін тауып аламыз. Мысалы айталық, қолдану шеңбері жұмыртқа ботқасын аштыңдар. Жұмыртқа ботқасында бір порцияға бізге 25,7 грамм керек екен. Ал 100 порцияға бұнда 2 килограмм керек болып тұр. 2570 грамм керек болып тұр. Енді 2570 грамм керек болғандықтан оның қаншама жұмыртқа керек екендігіне алмастырайық. Айталық, бір жұмыртқаның салмағы 40 грамм болсын деген. Бұнда 2570-ті біз қаншаға бөлеміз? 40-қа бөлеміз. 40-қа бөлген кезде қаншама дана шығады? Сол дананы енді біз жаңағын неге сала отырып, қанша жұмыртқа ұнтағы керек екендігін есептеп табамыз. Сөйтіп, бұл жерде тағы да ерекшелік балалар. Мына жерде енді калькуляциялық картасында көрсеткен, өйткені шартта бізде не деп тұр? Жұмыртқа калькулятор не істеу қажет деді. Өйткені калькулятордың негізгі міндеті осы тағамның 100 порцияға жұмыртқа ұнтағы келген кездегі бағасын шығару керек. Бұл жерде енді бағасы толық шығарылмаған екен. Енді осында бір кемшілікті қазір көріп отырмыз. Жарайды, енді калькулятор не істеу керек деген кезде ұнтағымен де оны алмастырып, содан кейін тағамның есебін шығару керек еді. Келесі мысалы айталық, мына тапсырманы қарастырайық. Сіз үшінші категориялы асхананы өндірісінен берушісіз. Наурыз айында барлық норма бойынша алғанымен өндіріске картоп жетпейді. Картоп пюресі мен картоп көжесін мысалға ала отырып, себебін анықтау үшін қандай есеп жүргізесіз және әрекетіңіз дейді. Бізге картоп пюресі мен картоп көжесін дайындау керек. Айталық, картоп пюресін табасыздар. Есеп бойынша 170 грамм бізге картоп бір порцияға керек. Енді салқын жаңағы өңдеу кезінде бізде сентябрь март айында 25%, март айында 40% кететін біліп тұрсыздар.
ал бізде наурыз айы деп тұр. Сонда наурыз айы жаңа 40% алам, де. Енді неттасын алыңыз. 170-ден 40% алған кезде бізде 102 грамм картоп керек екендігін таптыңдар. Бір порцияға бізге сонда бізге не табу керек болып тұр? Картоп пюресінің картоп деген анықтау үшін қандай есеп жүргізесіз? Наурыз айында барлығына норма бойынша алғанмен өндіріске картоп жетпейді дейді. Міне 102 мен есептедіңдер ғой, иә, 102 грамм керек дегендей. 102, мысалы 170 грамм керек екен деп есептеп тұрсыңдар. Бірақ та өндірісте ол жетпейді деп тұр. Сондықтан бізде наурыз айында 26 грамм шығын болып тұр, 10 порцияда 260 грамм шығын болып тұр. Осы 260 грамм да 10 порцияға. Негізінен бір порция дайындау үшін 26 грамм тағы да қосуымыз керек. Мына 170-ке 26 грамм қосқан кезде наурыз айында көбірек картоп алу керектігін дәлелдедіңіздер. Сол сияқты біз сұп картофелінің, иә, көжегеде бізге бір порцияға 45 грамм наурызға шығын, ал негізінен бізде 180, мына жерде қанша болып тұр? Так, балалар, бұл есепті мен тексермеп едім, сондықтан бұл жерде дұрыс көрсетілмеген, сендердің бастарыңды алыппай. Басқа есепті қазір қарастырайық тағы. Так, бізде тағы да айталық. Наурыз айында белгілі фирмадан ет салатының 100 порциясын дайындауға тапсырыс түссе, екінші категориялы сиыр етінен дайындалатын салаттың құны қандай болады? Бұл жерде біз енді осы салаттың калькуляциясын шығаруымыз керек. Так, калькуляциясы бізде есептелген. Ал балалар, енді осы есепті қарай алыңдар. Сонымен наурыз айында белгілі фирмада ет салаты, ет салатының рецептурасы мына жаздық. Бірінші категориялы етті аламыз, 42 айы дейді. Негізінен наурыз айын алу керек болған. Жарайды, енді 42 айымен де жұмыс істейік. Сиыр еті 65, нетті бойынша 48. Піскен ет массасы, так, жазылмаған. Енді бұл 65 те 48 етті салаттан алынбаған. Бұл есептеліп салынған болып тұр ғой, бірінші неттасын алады. Неттасына содан кейін наурыз айында белгілі фирмадан. Дұрыс балалар. Бұл жерде неттасы бойынша көбінесе ол жаңағы картоппен картопқа ғана әсер етеді. Ал қалған балғын қиярға да әсер етеді, деген свежий ет. Жұмыртқа, краб еті, майонез, южный соусқа әсер етпейді. Сондықтан сборник бойынша аласыздар. Ал картоп пен балғын қиярға сіздер наурыз айындағы проценті қосып бруттасын табасыңдар. Өйткені калькуляцияны біз брутта бойынша есептейміз. Тағы да айтайын, иә, брутта бойынша ол есептелінеді. Екінші категориялы сиыр еті. Бізде 48 ол екінші категориялы сиыр етін, содан кейін нетті 48 грамм таба отырып екінші категориялы. Ояқта жаңағы кестеде бізде сборникте 65 дегенді тауып аламыз. Өйткені етті салатта басқа бірінші категориялы тұр, иә? Соған байланысты біз есептедік. Міне, есепте берілген екінші категориялы етті нетті арқылы табамыз. 48 грамм ғой, 48 грамм. Сонда 70,5% деген сборник рецептурда тұр. Соны қосқан кезде бізде 68 грамм екінші категориялы сиыр еті керек. Ал мына жерде бірінші категориялы сиыр еті 65 деп жазылып тұр. Сонда бізде екінші категория бойынша көбірек керек екенін таптыңдар. Енді картопты наурыз айы арқылы шығымын табамыз. Наурыз айында 40% пісіп тазаланған картоп шығында болады. Сонда біз жаңағы 40 грамм неттаға, 40 грамм неттаға. Бұл 42 айында 55, бірақ наурыз айында қазір бізде көбейеді, иә. 40 грамм неттаға енді бұны біз 60 деп аламыз да, 66 грамм наурызда керек екенін таптық. Сонда біздің енді технологиялық картамыз қалай өзгереді? 65-тің орнына 68 және де картопта 55 деп тұр, иә? Мысалы 65-тің орнына 68 деп жазамыз,
55-тің орнына 66.7 дейміз. Түсінікті ғой, иә? Өйткені біз жаңа тағы да қайталап айтайын. Бізде калькуляция тек қана бруттамен есептелінеді. Енді шарт бойынша сендерде тағы да не деп жазылған 100%-ға, 100 порцияға есептеңіз дейді. Сондықтан біз мынау соңғы біздің технологиялық есептеуіміз. Енді 100 порцияға есептейік. Граммен көрсеткен 100-ге көбейттіңдер, иә, барлығын. 100-ге көбейттіңдер барлығын. Енді оның жаңағы салмағын есептеп шығарайық. Бізде мына брутта бойынша 6.8 кг-ды сиыр еті айталық 1 кг-ы 1350 теңге, сонда 9180 теңге. 6 картоп бізде 6 кг делінген, негізінен 6.7 деу керек, содан кейін оны 100 теңге деп алсақ 660 теңге. Сөйтіп барлық бағаларды қоса отырып, сендерде осы тағам 100 порцияға қаншама ақша кететінін есептеп шығарасыздар. Бұл жерде енді барлығы дұрыс болып кетіп тұр. Бағалар енді төмен бағамен алынып тұр. Көбінесе енді жаңа екінші категория болғандықтан және де көп мөлшермен алынғандықтан осы бағамен алады деп дәлелденген. Ең соңында тек қана осы тағамның шығымын көрсету керек болған еді. Сөйтіп біз балалар осы есептемелерді қарастырдық, иә? Есептемелерді қарастырғаннан кейін тағы да енді сіздерге берілген тапсырмаларды да қарастырып шығайық. Солардың есептеріне көңіл бөлейік. Бұл жерде енді сіздердің жаңа есептемелеріңізді ашайын. Сол бойынша қазір өздерің маған қалай шешкендеріңізді жауап бересіздер.